Білім беру саласындағы қоғаммен байланыс жөніндегі кеңес мүшелерінің құзыреті құжатпен бекіді. Білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұловтың басшылығымен өткен кеңестің кезекті отырысында кеңеске мүше 54 адамға арнайы куәлік берілді. Куәлік иелері ендігіде кез келген білім беру мекемелеріне кіріп кеңес жұмысына қатысты ақпарат ала алады. Жиында оқу ағарту саласындағы саясатты жүргізетін министрлік қызметкерлері мен осы саладағы кейбір реформаларға көңілі тола бермейтін қоғам белсенділері бас қосты. Мақсат министрліктің білім саласындағы реформаларын бұқараға кеңінен таныстыру. Биылдан бастап 4 облыста пилоттық режимде мектептерді жан басына қарай қаржыландыру жүйесі жүзеге асады. Сондай-ақ алдағы 1 қыркүйектен мектептер көптілділік жүйесіне көшіп, ағылшын тілі 1 сыныптан бастап үйретіледі. Бұл жүйеге көшуге қажетті әдістеме мен қажетті кадрлар даярлау жұмыстары былтырдан бері жүріп жатыр. Отырыста осы және басқа реформаларды іске асыру тетіктері кеңінен талқыланды. Кеңес құрамына парламент депутаттары мен жоғарғы оқу орын ректорлары, жастар ұйымдарының өкілдері мен басқа да шенеуніктер кіреді. Бір қызығы, қоғамдық кеңеске мүше азаматтардың тізімінен ауыл аймақтағы мектептің жөнін білетін аудандық ауылдық деңгейдегі бірде бір ұстаз не болмаса білім қызметкері байқалмады. Байқағаным осы жерде тек қана министрлікті қолдайтын емес, көп жағдайларда білім ғылым министрлігін сынайтындар да осындай мемлекеттік емес, үкіметтік емес қоғамдар сондай ұжымдар қатысып отыр. Шешім қабылдайтын адамдар мен ұсыныс беретін адамдардың кездесуі осындай жағдайларда меніңше қоғамға да мемлекетке де сосын мынау осы үлкен салаға да өзінің пайдасын алып келеді дегенде мен сенімдемін. Оқытарды профессорлар емес, жазушылар жазу керек. Олар тек основа беру керек. Ал жазушылар балалық тілмен жаза алатын. Оны адаптация жасау керек балдар үшін. Сонда балдар тарихын да жақсы біле бастайды, тілін де жақсы біле бастайды.